Абай Құнанбайұлының туған күні 10 тамыз емес, 23 тамыз. Ұлт ұстазының еңбектеріне терең бойлаудың орнына туған күн жөніндегі деректерді талқылаудан әрі аса алмай жүрміз. Хакім Абайдың бай мұрасын зерттеу үшін ғылыми зерттеу институтын ашатында кез келді. Бұл абайтанушылардың ортақ ұстанымы. Елордадағы руханият орталығында бір топ зиялы қауым Абай Құнанбайұлының туған жеріне қатысты жиын өткізіп, осындай мәселелер көтерді. Дулат Әбибуллаевтың сюжеті. Абайдың туған күні бірнеше энциклопедияда ескі күнтізбемен 10 тамыз деп жазылған. Алайда Абай Құнанбайұлының туған күні 23 тамыз. Абайдың өмір жолы дейтін естелігінде Құнанбай Қасқабұлаққа келіп, Құнанбайдың екінші әйелі Ұлжаннан ұл туды. Оның атын Ибраһим қойды. Ол ескіше 10 тамыз, август тамыз емес, август деп жазылса, 10 август 1845 жылы дейді. Яғни бүгінгі 13 күнді қолатын болсақ, онда Абайдың туған күні 13 тамыз емес, 23 тамыз болып шығады. Семей жұрты осылай атағанда 20-дан асып кетті. Ғалымдар ақынның бай мұрасын терең зерттеудің орнына туған күнді талқылаудан әлі аса алмай жүрміз дегенді айтты. Қазір елімізде аудан мен қаланы айтпағанда Абай атындағы 1500-дай көше, 81 саябақ, 21 мектеп, 17 ескерткіш, 14 мәдениет үйі, тіпті бір көпір мен өзен бар. Мысалға, Қызылорда облысының Қазалы қаласында Абай атындағы қалқымалы көпір бар. Және Меркі ауданында Абай атындағы өзен бар. Алайда абайтанушылар ақынды өскелең ұрпақтың есінде қалдыру үшін мекемемен көшеге Абайдың есімін беру жеткіліксіз. Оның мол мұрасын жан-жақты насихаттап зерттеу жағы кемшін дейді. Ескерткіш, қала атауы, мектептің атауы, мекемелердің атауы. Бұл тек Абайға жасаған құрмет қана. Абайға бір орталық болу, ол заңдылық. Қала бойынша ашылып жатсын орталық. Бүкіл аудармаларының барлығын қосқанда өз туындылары 308 ғана. Сол 308-ні әлі бөле алмай жүрміз біз. Мамандар Конфуций мен Гетенің әлемде 200-дей институты бар екенін алға тартты. Абайдың еңбектерін неге бұлай зерттемеске? Біз осы ұлттың бүкіл болашағын айқындайтын, ұлттың бүкіл болмысын ашып берген, ұлттың көсемі Абайға әлі бірде бір ғылыми зерттеу институтын ашқан жоқпыз. Бұл енді әлемдік деңгеймен алып барғанда бұл масқара жағдайды. 2020 жылы Абай Құнанбайұлының 175 жылдығы халықаралық деңгейде атап өтіледі. Оны ұйымдастыратын мемлекеттік комиссия президент жарлығымен құрылды. Демек, абайтануға қатысты бірқатар мәселелер ақынның 175 жылдығы аясында шешілуі мүмкін. Дулат Әбибуллаев, Еркінжан Керімжан, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.